тасқынан зардап шеккен отбасылар қала бойынша 21 пункте орналасқан. Оларға киім кешек пен азық түліктен бөлек медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Күні кеше IT-лицейде уақытша тұрып жатқан 130 адам дәрігерлердің тексерісінен өтті. Әсіресе қант диабеті және гипертониялық дертке шалдыққан азаматтар ерекше бақылауда. Бәрі сұрап жатыр, медицинада келіп жатыр, түн демей, күн демей. Кішкене ауырып қалып жатқандарға да жәрдем беріп жатыр. Уколын салды, жаңа бір келінім УЗИ-ге кетті. Кішкене аяғы ауырады. Оны УЗИ-ге апарып түсіруге алып кетті. Бәрі де келіп тексерді, кімнің қандай несі бар. Бір балдарымыздың тісін суытты. Кішкентай балдарымызды бәрін қарап жатыр. Үлкен адамдарды бір кішкене бір-екі кішкене ауырғандарды келіп қарап кетті. Барлық жағдайымыз жасап жатыр. Бас ауырып балтырсыздағандардың барлығына тиесілі медициналық қызмет көрсетілген. Су тасқыннан кейін психикалық күйзеліске ұшырағандар да бар. Салдарынан қан қысымы көтерілгендер көбейген. Сол себептен оларға жүректерін ЭКГ-ға түсіріп, күніне 2-3 рет давлениясын, қан қысымын қаралып отыр. Сондай-ақ балаларға және жаңа туған келіншекке, 40-нан шыққан жаңағы келіншекке педиатрдың көмегі күніне 2 рет жасалынып отыр. Аптаның соңына дейін график құрылған, дәрігерлердің қаралуында болатын адамдардың ары қарай да келесі апталарға да сондай да графиктер құрылып, біздің пациенттерімізді қарауды жалғастырамыз. Құлсардан келген балалар аудандарда орналасқан мектептерде білім алып жатыр. Мәселен, Түпқарағанға 80-ге тарта оқушы уақытша көшірілген. Оларды әр сыныпқа 2-3-тен бөліп қабылдады. Балалар оқуға қажетті құрал-жабдықпен толық қамтылып отыр. Оқушылардың санына байланысты біз олардың барлығын бірінші ауысымға шығардық. Оқушылардың барлығы таңертең тұрып, осы мектепке келіп, басқа оқушылармен бірге оқиды. Олардың барлығы оқулықпен, оқу құралдарымен толық қамтылды. Оқушылардың тарапынан да ешқандай мұғалімдерге, болмаса сыныптастарына кедергі келтіріп жатқан жоқ. Маңғыстау облысына Атыраудан 20 мыңнан астам азамат эвакуацияланған. Олар Ақтау, Жаңаөзен қалалары мен аудандардағы 200-ден астам қабылдау пунктіне орналасқан. Соған байланысты Бейнеу ауданы мен Ақтаудағы кей мектептер онлайн оқуға көшті.